сәлеметсіздер ме қазір мына берілген есепті шығарайық бұны шығару үшін біз енді синус икстің бірге тең болатын дербес жағдаймен шығарсақ екі пи косинус икс бұның мәні пи бөлінген екі қосылған екі пи ға тең болады екен к тиісті бүтін санға енді барлығын екі пи ға бөліп жіберетін болсам сонда менде косинус икс бұл тең бір бөлінген төрт келесі қосылған енді екі пиға бөлетін болсаңыздар бұдан к деген шықты ал енді мен осыдан ә, к Ө, осы төрттен бір қосылған к қа дегеніміз қандай аралыққа тиісті болу керек еді минус бір мен бірдің арасында жату керек болған сонымен кға мен, егер мен бірді беретін болсам асып кетеді екен ал егер к ның орнына мен нөлді беретін болсам онда косинус иксіміз нешеге тең екен төрттен бірге тең екен демек онда бұл кездегі түбірі плюс минус ар косинус төрттен бір қосылған екі пи деген болады екен міне бірінші түбірін таптық ал енді келесі k ның мәні минус бірге тең болса онда k ның мәні минус бірге тең болатын болса минус төрттен үш деген шығады екен сонда косинус x бұл тең минус төрттен үш деген шықты ал егер k ның орнына егер сіздер бірді беретін болсаңыздар бірден асып кетеді сондықтан нөлге және минус бірге тең болатын ә, осындай жағдай болады екен бізде ал енді X тең плюс минус ар косинус келесі минус төрттен үш қосылған екі пи м м тиісті бүтін санға дейміз ал енді осының түбірін жазатын болсақ сонда икс тең плюс минус жақшаның ішінде пи азайтылған ар косинус төрттен үш қосылған екі пи м деген шығады екен эм тиісті бүтін санға сонымен міне мына берілген бірінші теңдеуімізді шығаруды аяқтадық олай болса ең соңында жауабын жазайық жауабы қандай болды бізде плюс минус ар косинус төрттен бір қосылған екі пи н н тиісті бүтін санға келесі жауабымыз плюс минус пи азайтылған арк косинус төрттен үш қосылған екі пи м м тиісті бүтін санға сонымен мына берілген бірінші есебімізді шығаруды аяқтадық